Барлыктарыңызга кайырлуу күн. Бүгүн мен Назарбаев жеткерлик мектебин окуучуларынын көзүмө таныштырам. Шымкент қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі халықаралық стандарттарға сай жұмыс жасайды. Мектеп 2013 жылы оқушыларға алғаш рет өз есігін ашқан. Міне 10 жылда өте шықты. Мектеп өміріне қызығушыларға және ата-аналарға қызық болады деген сенімдемін. Міндетті түрде соңына дейін көріңіздер. Біз мектептің оқушысы болғандықтан бұл мектепке біз поезд арқылы кіреміз. Бұл процесс былай болады. Кез келген қоғамда ең маңызды қауіпсіздік. Олай болса біз күзет қызметпен қысқаша танысайық. Қайырлы күн ағай. Мен сізге бір сұрағым бар еді. Мектепке оқушылар мен қызметкерлерден басқа кім кіре алады? Бұл мектепке бірінші орында оқушылардың қауіпсіздігін және осы жерде қызметкерлердің қауіпсіздігіне жауап береміз. Мектепке ата-аналар келеді, ата-аналар оқушыларға, одан кейін шақырусыз қонақтар келгенде біз оны әкімшілікпен хабарласып, сол кісілермен сөйлесіп, солардың рұқсатымен алып барып жолықтырамыз. Мектепті аралап көруге келген жағдайда. Қауіпсіздікті қамтамасыз етіп, тыныштық пен сабақ оқуға мүмкіндік жасағандарыңыз үшін мың алғыс. Сау болыңыздар, рахмет. Ендеше қауіпсіздіктің екінші бөлімімен танысайық. Енді біз қауіпсіздік инженері Исқараев Нұрлан ағаймен сұхбаттасатын боламыз. Мектептегі қауіпсіздік шаралары қандай? Оқушыларға апат жайлы шұғыл түрде қалай хабар беріледі? Оқушылар менен қызметкерлердің және келуші қонақтардың өмір қауіпсіздіктері мен денсаулықтарын сақтау үшін мектепте құлақтандыру жүйесі орнатылған. Құлақтандыру жүйесінде өрт дабылы, жер сілкінісі және сырттан қауіптен төнгендегі локдаун оқшаулану дабылдары бар. Төтенше жағдайлар бойынша осы дабылдар іске қосылып, екі жағдайда эвакуацияға шығады. Барлық мектеп ғимаратында болғандар олар жер сілкінісі және өрт дабылы. Сонымен қатар локдаун оқшаулану ол сырттан қауіп төнген кезде іштегі барлық ғимаратта болғандар мектептердің бөлмелеріне тығылып, ішінен құлттап, ұялы телефондарын сөндіріп, өздерінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек. Мектептегі қауіпсіздікті қамтамасыз етіп, тыныштық пен балаларға білім алуға мүмкіндік бергендеріңіз үшін мың алғыс. Құрметті оқушылар, баршаларыңызға сәттілік тілеймін. Міне достар, мектептің бірінші бөлімі аяқталды. Жалғасы келесі бөлімде.